Халқының саны жағынан Алматы, Нұрсултан, Шымкент пен Ақтөбеден кейінгі 5-ші орында тұрған Қарағанды қаласында да көлік кептелісі күрделі мәселеге айналып барады. Әсіресе облыс орталығына Майқұдық, Шахтинск, Теміртаудан қатынайтын тұрғындар үшін тіптен қиын. Жүргізушілер діттеген жерлеріне жету үшін күннің көзі шықпай көлікке отырып, жұмыстарына бір сағатта әрең жетеді. Жүйкелері әбден жұқарған көлік иелері жергілікті билік өкілдерінен қосымша жол салуды талап етуде. Қарағандыға кіреберіс жол таңғы сағат 8. Қаңтарылып тұрған көліктердің санында шек жоқ. Жүргізушілер кептеліске етіміз үйренгелі қашан дейді. Жұмысқа бір сағат бұрын шығатын көлік иелері соның өзінде кешігіп келетіндерін айтады. Қазір жол вообще жаман. Кейде вообще көп тұрамыз. Полчаса каждое утро. Уже давно все думают, что надо расширить дорогу. Бізде қазір осы кептелісте тұрмыз, өздеріңіз байқағандарыңыздай, алдында да артында да көлік өте көп. Біздің тұрғанымызға 15 минут болды, бірақ көлік қозғалысы өте баяу, тіпті ешкімнің жол бергісі жоқ, өйткені көбі жұмыстарына асығуда. Ал жүргізушілер кептелістің 3 жылдан бері сейілмей тұрғанын айтады. Қаланың ішіндегі жағдайда мәз емес, адамдар кептеліске ұрынбау үшін жұмысқа ерте шығуға тырысады. Жауапты мамандар кептелістің бірнеше себебі бар дейді. Бастысы жол салатын жердің жетіспеушілігі екен. 500 мыңға жуық халқы бар Қарағандыда небәрі 2 орталық бір айналма жол ғана бар. Ал жағдайдың жуық арада өзгермейтінін Қазавтожол басшысы да жасырмайды. Қызылордадан басталатын жолдың құрылысына қанша ақша кететінін мен айталмаймын. Әуелі Қызылордадан Жезқазғанға дейін 204 шақырым жол салынады. Қазір жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр. Одан кейін Жезқазғаннан Қарағандыға дейін жолдың құрылысы басталады. Ал Қарағандының екі бірдей орталық жолындағы кептелісті түбегейлі жою үшін арнайы мониторинг орталықтары құрылуы тиіс. Жергілікті полиция мамандарынан құралған топ жол қозғалысын, бағдаршамдардың жұмысын бақылайтын болады. Айта кету керек, аймақта ресми тіркелген 200 мыңнан астам көлік бар екен. Бұл шетел нөмірлі темір тұлпарларды қоспағандағы сан. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.